Қызылордада шенеуніктер халыққа шекті бағада сатылуы тиіс 120 тонна көкөністі қоқысқа төккен. Қап-қап болып үйіліп қалдықтардың арасында шашылған өнімдердің құны 10 миллион теңгеден асады. Ал жауаптылар көкөністің не жанға, не малға жеуге жарамсыз болып қалғанын айтып ақталып отыр. Есесіне қазір қарапайым халық пияз, картоп, қырыққабат сияқты көкөністерді әлеуметтік дүкендердің сөрелерінен таппай сабылып жүр. Қызылорда қаласында Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының өкілдері әлеуметтік дүкендердің сөрелерінде тұруы тиіс көкөніс өнімдерін қаптап әкеліп қоқыс алаңына тастай салды. Олардың уәжі бойынша бұл өнімдер сақтауға келмей жарамсыз болып қалған. Яғни қоқысқа айналған көкөністердің арасында күннен күнге бағасы шарықтап, халықтың қалтасын қаққан пияз, картоп, қырыққабат өнімдері де бар. Ал қоқысқа көмілген көкөністердің арасынан мінекей мынандай жарамды өнімдерді де көруге болады. Қоқыс алаңында техникамен көміліп жатқан көкөністердің көлемі 120 тонна екен. Бұл өнімдер азық-түлік бағасын тұрақтандыру үшін облыстық бюджет есебінен алынған. Ал қарапайым тұрғындар әлеуметтік дүкендерде азық-түлік тапшы дейді. Айтуларынша сауда орындарында шекті бағада сатылуы тиіс көкөністердің бірі табылса, бірі табылмайды. Сондықтан халыққа жетпеген өнімдерді қоқысқа төккен шенеуніктердің әрекетіне ашулы. Мен сұраған заттарды бірнеше рет барған кезде болмады, сосын кейіннен кірмейді. Ал тұрақтандыру қорының төрағасы биыл жарамсыз болып қалған өнімдер былтырғыдан 3 есе аз деп ақталып отыр. 2022 жылы қоймаға алынған өнімдердің 30% қоқысқа төгіліпті. Ал биыл 9%, яғни 10 миллион теңгенің көкөнісі жарамсыз болып қалған. 2012-де мен бастап осындай жылда өтпей қалған затты біз полигонға өткіземіз. Ол өткізу жөнінде оның өзінің қағидасы бар, үкіметтің қаулысымен бекітілген. Ережеге сәйкес біз оны тек дүкен арқылы сатай аламыз, я тек жаңда жой аламыз. Оны біз таратып беріп, ондайға қаралмаған ережеде. Биыл баған тұрақтандыру үшін корпорацияның қоймасына 2,2 миллиард теңгеге азық түлік алынған. Төраға мұның бәрін бұзып алмай халыққа сату мүмкін емес деп отыр. Ал облыс әкімінің баспасөз қызметіндегілер осы жағдайға байланысты бүгін түстен кейін корпорация төрағасының қызметінен босатылғанын хабарлады. Сондай-ақ қаншама өнімді ысырап қылуға жол берген ауыл шаруашылық басқармасының басшысы да қатаң сөгіс алған. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Қызылорда облысы.